Цифрлы Қазақстан бағдарламасын орындау бойынша Шығыс Қазақстан облысы көш басында келеді. Мәселен, аймақтың медициналық қызметі биыл тамыз айында толықтай цифрландыруға көшті. Өңірдегі білім беру саласы да осы бағытпен дамып келеді. Облыста 277 IT сыныптың ашылуы соған айғақ. Заман талап етіп отырған цифрлық әлеуетті одан әрі арттыру үшін Өскеменде Digital East болашаққа қадам атты халықаралық деңгейдегі IT форум өтті. Идеялар тоғысқан жиында ең үздік стартап жобалардың авторлары марапатталды. Цифрлы Қазақстан бағдарламасының игілігі әсіресе облыстағы медицина саласында кең байқалады. Биыл Орталық Азия елдері ішінде бірінші болып Өскеменде роботталған хирургия және трансплантология орталығы ашылды. Іске қосылғалы бұл жерде 170 операция жасалды. Барлығы да тек роботталған медициналық техника көмегімен жүргізілді. Ақпараттық технология саласындағы өзге де жетістіктер халықаралық деңгейдегі IT форумда таныстырылды. Шығыс Қазақстан облысы енді барлық басқа біздің өңірлерге үлгі екенін айтуымыз керек. Шығыс Қазақстан облысында әкімшілігінің жоспарына сәйкес әрбір мектепте Шығыс Қазақстан облысында әрбір мектебінде IT класс болады робототехникасымен бірге. Форумда IT саласында жарияланған байқау қорытындыланып, ұсынылған 79 стартап жобаның 6-уы үздік деп танылды. Енді оларды іске асыру үшін аймақтағы парыз қорынан 176 миллион теңге бөлінді. Жиында студенттер мен оқушылар да тың идеялармен бөлісті. Мәселен, Жаслан Бекеновтың цифрлы жылжай жобасы көпшіліктің көңілінен шықты. Жылжайлар әртүрлі жерде орналасуы мүмкін. Сондықтан адамдардың әрбір жүрген уақытын кетірмес үшін және де ақшасын шығынын кетірмес үшін компьютермен немесе ұялы телефон арқылы басқаруға болады. IT сыныптар келесі жылы аймақтағы барлық мектептерді қамтиды. Облыста сондай-ақ 2 бірдей IT орталық жұмыс істеп тұр. Ол жерлерде 544 азамат білімін жетілдірген. Форум аясында ақпараттық технология саласындағы нақты шаралардан хабар беретін Шығыстың цифрлы жетістіктері атты көрме өтті. Эльмира Ахметова, Дмитрий Бекутин, Өскемен, хабар 24.